COVID-19 індетіне қарсы вакцина әзірлеу мәселесін саясиландыруға жол бермеу керек, деді мемлекет басшысы. Қасым-Жомарт Тоқаев Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 75-ші сессиясының жалпы саяси дебаттарында сөйлеген сөзінде президенттің бірнеше мәселе көтеріп, ұсыныстар тастағаны, бірқатар мәселеге орай пайымымен бөліскені мәлім. Цитата. Әлемді жаулаған жаһандық пандемияға байланысты биологиялық қаруды бақылау жүйесін әзірлеу және іске қосу мәселесі бұрынғыдан да өзекті болып отыр. Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің алдында есеп беретін арнайы көпжақты орган биологиялық қауіпсіздік жөніндегі халықаралық агенттік құруды ұсынады. Осы сәтте ресейлік оппозиционер Алексей Навальныйдың новичок деген нерв жүйесін паралич қылатын фосфор органика ағулы затпен уланған еске түседі. Германияның Шарите клиникасында емделген Навальныйдың халін канцлер Ангела Меркель өзі барып сұрады. Жалпы батыс әлемі бұл оқиғаға қатты алаңдайтын мәлімдесе, ресей билігі Навальныйдың өзі білдіріп жүрген дүние дегенге келтіреді. Оппозиционер провокациямнан түк шықпат деп иронилады. Президенттің Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 75-ші сессиясында сөйлеген сөзінің кейбір тармақтарына Альбина Әшім тоқталады. Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының биылғы сессиясы бұрынғыдан өзгерек. Күнделікті өмірімізді өзгерткен коронавирус 75-ші мерейтойлық жиынға да әсер етпей қоймады. Екі күндік шара толық онлайн өтті. Басты тақырыпта пандемия. Қазақ басшысы оның салдарына тоқталды. Әлемдегі қазіргі төтенше жағдай денсаулық сақтау жүйесінің бұзылуына, сондай-ақ гуманитарлық және әлеуметтік экономикалық күйзеліске алып келді. Бұл біздің беріктігіміз үшін зор сынақ. COVID-19 біздің жіберген қателіктеріміз бен ағаттықтарымызды анық көрсетті. Мемлекет басшысы түйткілдерге тоқталып қана қоймай, төрткіл дүниеге шешімін де ұсынды. Мәселен, вакцина дайындауды саясаландырмауға үндеді. Бельгиялық сарапшы Қасым-Жомарт Тоқаевтың бұл пікірін құптап отыр. Вакцина дайындау мәселесін саясиландыруға жол беремеуіміз керек, деп президент Тоқаев өте орынды айтты. Себебі расында соңғы айларда әлем елдерінің көшбасшылары вирустың шығу тегіне қатысты текетіреске түсіп, вирусты саясаттың құралына айналдырып жіберді. Қазір індеттің қайдан шыққаны маңызды емес, онымен күресу маңызды. Расымен коронавирус төңірегінде қауесет аз емес. Әсіресе алғашқы айларда оның биологиялық қару деп күптенгендер көп болды. Оның бірден бір себебі халықаралық деңгейде биологиялық зерттеулердің ашықтығы жоқ. Көбінесе биологиялық ғылыми зерттеу институттары бұл әрбір әлемнің әрбір мемлекеттерінде бар. Бұл институттар барлықтарының зерттеулері жабық түрде өтеді. Соның нәтижесінде мысалы қазіргі таңда әлі де белгісіз мысалы жаңа вирус жаңа мутацияға айналуы бұл деген қандай да бір лабораторияда болып кетуі мүмкін. Өйткені заманына қарай қаруы зерттелмеген вирус жаһанды жайпап тастай жаздады, әлемді әбігерге салды. Бұл халықаралық ережелердің ескіргенін де көрсетті. Суық соғыс кезеңі аяқталды. Ядырлық жаңағы қарусыздандыру қарумен байланысты. Қазіргі таңда енді екінші суық соғыс басталудың қаупінде тұрмыз. Өйткені биологиялық жаңағы вирустық зардаптардың басты мәселесі ертеңгі күні мысалы қандай да бір террористік ұйымдар био жаңағы қаруды қолданатын болса, онда оған төтеп беретін немесе қандай да бір протоколдар жасайтын қандай да бір орталықтандырған бізде агенттік жоқ. Сондықтан қазақ басшысы Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің алдында есеп беретін арнайы көпжақты орган биологиялық қауіпсіздік жөніндегі халықаралық агенттік құруды ұсынып отыр. Женевадан скайппен байланысқа шыққан сарапшы да мұндай орталықтандырылған жүйе көп түйткілдің түйінін шешуге көмектесер еді деп отыр. Менің ойымша бұл өте жақсы ұсыныс. Қасым-Жомарт Тоқаевқа коронавирус пандемиясы төңірегіндегі жалған ақпараттың көп таралуы әсер еткен сияқты. Оның ұсынысы биологиялық қарусыздану туралы конвенцияға негізделіп отыр. Менің түсінгенім бойынша жаһанға осы пандемия сияқты тағы да қауіп төнсе, биологиялық қорғауға бағытталған бағдарламалар қажет. Сондай-ақ агенттік құру идеясының жақсы тұсы биологиялық қарудың таралу қаупі туындаса елдер бір-бірінің апаттық жүйелері жайлы ақпаратын сұрата алады. Кезінде ядролық қарудан да бас тартып, ылғи бейбітшілік пен сенім гөндейтін Қазақстанның түпкі мақсатын халықаралық қауымдастық түсініп отыр. Дегенмен шетелдік сарапшылар бұл идеяның әлі жетілмегенін айтады. Сондықтан Қазақстан үкіметі бастаманы толығырақ әрі тереңірек түсіндіріп дамытса деген тілектерін жеткізді. Альбина Әшім, Нұрсұлу Қасым, Апта.